оңтүстік суданда сұмдық жағдай болды жанармай тасымалдайтын жүк көлігі жарылып қаза тапқандар саны жүз адамға жетті тағы елу кісі жараланған оқиға ел астанасы джубадан екі жүз елу шақырым жерде болды жүк көлігінің жүргізушісі тізгінге е бола алмай аударылып кеткен жергілікті тұрғындар көмекке жүгіріп келгенде жарылыс болды дәрігерлер жапа шеккендерге көмек көрсету үшін дәрі дәрмек тапшы деп қанжылып отыр оқиғаның мән жайы анықталып жатыр